Сәлем, достар, сендермен бірге Нұржан Бро. Сәлем, достар, сендермен бірге Нұржан Бро. Бүгін біз деген, короче, выживать етеміз. Мен деген карта создавать еттім әдейі видео жасауға. Енді короче, видеоға кеттік. Мен ана жақта ағаштар көріп тұрмын. Мынау мир деген нормальный деп ойлаймын енді. Әйтсе, кейбір жерлер біртүрлі қалады ғой, қатып сөйтіп. Дальше кеттік. Ағаш сындыру керек еді. Мына жер бәле, о, тау. Бәле жерді қарап шығу керек бұны әйтсе. Стоп. Сіздер де көріп тұрсыздар ма? Ана жерде бір бас. Ойбай, қол сиреноголовый? Чё? Ол найде не істеп жүр? Короче, көрейік сонымен. Қасына барып, мүмкін, ол жақсы шығар. Жақсы сиреноголовый деген. Барып көрейік. А, басымнан көтеріп қалды. Достар, анау мені өлтіріп тастады. Басымнан ұстап алды да, көтеріп басын жеді ме, не істеді анау? О, как раз сундук. Может, осы жақта бір оружие жататын шығар осы сундукта. Алып көрейік. О, топор мықты урон алады деп ойлаймын, иә, ол. Нормально енді. Сол шайқасайық ана. Короче, мен батырмын, сол үшін онымен төбелесу керек. Қайда анау? По-моему, ана жақтардың ағаштарына. Менде Майнкрафт кәдімгідей қатып жатыр, өйткені менің слабый телефон болғаннан. Давайте, кеттік. Барайық. Әне, ой, қайтадан қатып жатыр. Қазір қайтадан жағына топормен жіб. Мен қорқып қалдым енді. Е, короче, мынаның бәрі, мен батырмын. Төбелесемін онымен. Не, кел, не, кел, кел. Жағына жібер. Че-то ана мені ез жіберді. Мен сиреноголовыймен төбелесемін деп қорқып кеттім енді. Жарайды. Короче, мен осы выживание түсірмейтін болдым. Сиреноголовыймен кездескен видеоны осы ютубқа салатын шығармын. Шок болдым өзіммен. Видео аяқталды. Сау болыңдар.